Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Нури KZ. Бүгін біз Майнкрафт ойынымызды жалғастырамыз. Бүгін менің қасымда Еракл KZ бар. Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Еракл KZ. Бүгін біз осындай Еракл екеуміз осындай әдемі қызу, ой, жаман құбыжық салдық. Өте зұлым. Бұның қанша? 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 аяғы бар екен. Және 3 басы. Үш басты құбыжық қой. Аха. Айдаһарға да ұқсайды. Сәл пәл ұқсайды екен. Аха. Біз әтеге мыналардың қастарына жақындатып соғып жатырмыз. Иә. Ал осы видеода бұның бәрін салып болған соң, жоспарымызды салып болған соң, осының бәрін бірден жаратын боламыз бомбалармен. Әтеге жабыстырып салып жатырмыз. Мінекей. Бұл бұған 5 лайк сұраймын. Тағы да 5 лайк. Каналға да тіркеліп кетіңіздер. Бар болғаны 5 ақ лайк. Жинап Смело тастаңыздар. лайк басамыз ғой, смело ғой. Смело ғой, 5 лайк смело ғой шын. Сіздерге смело деген ойдамын. Каналға да тіркеліңіздер. Қызыл кнопканы басып, қоңыраушаны басып кетейік. Нуриктің каналына. Иә. Бұны салуға өте көп еңбек кетті. Бұны бірақ бір аптадай ақ уақыт кетті бұған. Иә. Сіздер ойлап отқан шығарсыздар өтірік деп. Біз алдын ала салып жасап қойдық. Иә. Ар жағындағы мустангты да алдын ала салып қойғанбыз. Ал Бамблбиді алдын ала салған жоқпыз. Мінекей, көріп тұрғаныңыздай өте үлкен. Тіпті бойы бұлттан да асып тұр. Күнге жетейін деп тұр почти. Почти күнмен бірдей ғой. Аха. Достар, каналға тіркеліп кетіңіздер. Смело тіркелеміз ғой, смело ғой. Сіздерге смело ғой шын. Қызыл кнопканы баса саласыздар болды. Ал соның өзі бізге бір керемет мотивация болады. Шалып беріп Сондықтан тұрасыздар. басып кетейік. Иә. Достар, сіздер 100 лайк жинасаңыздар, біз Ерке KZ екеуміз, қандай 24 сағат күл қойма деген челлендждер орындайтын боламыз. Егер де 100 лайк жинасаңыздар. Ал одан асырсаңыздар? 24 сағат заброшкада немесе ужастар, немесе Сондай түсіретін боламыз. Қазақша приколдар деген түсіретін боламыз. Иә. Достар. Жүзден асырып, жүз, жүз екі соған. Мінекей, достар. Смело лайк басамыз. Смело ғой, смело. Мына көзіне портал болып алады. Мінекей. Көзін істедік. Міне көзіне әтеге осындай портал жасап қойдық. Бас жаққа бұрыламыз, Ой, қазір бас көрсетейік. жақтан. Міне Нурик кіріп кетті. Міне осындай порталдар бар. Міне осындай портал. Қазір выживанияға ауысып көрейін. Бұл жерде жүру, выживаниямен жүру қиын. Міне. Қазір мынамен төбелесіп көрейік. Өлә, кіріп кішкентай мынау. Йо, жаман ұрады деймін. А, өліп қалдым. Мә. Достар, осымен видеомыз аяқталды. Егер де бұл видео ұнаса, лайк басыңыздар. Ұнамаса да смело лайктарыңызды баса салыңыздар. Достар, жаңағыдай айта кеткендей, 100 лайк жинап тастаңыздар. Мақұл ма? Тезірек шығаратын боламыз, айтып кеткендей. Тезірек. Сау болыңыздар, достар. Сіздермен бірге Нұр KZ және де менің қасымда Иракл KZ. Сау болыңыздар.